Ал сен шетелде жүрсің. Не істеп жүрсің? Торы қалың тілдің ортасында жүрсің, ағылшын тілінің. Тым болмаса өз шығармаларын насихаттап барып қазақ әдебиетін насихаттамайсың ба? Жатырсың жым-жырт. Неге жатсың? Анау эпиграф алғам Лермонтовтан. Жалғыз жалау желбіреп, тұманды теңіз өрінде, жат жерде жүр не іздеп, несі бар туған жерінде. Нең бар жас ол жақ? Не таптың? Шыңғысханды жазды, Алтын Орда романын жазды. Жоқ, роман жаза берсін, мейлі, ол мәселе онда емес. Сол романдарыңды ағылшын тіліне аударып кітап қылып шығарып алып қазақ әдебиетін насихаттамайсың ба? Әнуар Әлімжанов баяғыда 2 ай бойы Америкаға барып Әл-Фараби жайлы лекция оқып келген. Америкада. Тым өзің ғалыммын дейсің. Сол университеттер бар, институттар бар, біздің Қазақстан жайлы, жазушылар жайлы, ғалымдар жайлы.